sen kişkentay кезинен баштап балага ғылымның дәулет екендігін түсіндіру керек. Сіз насихаттау керек. Өйткені сен өзің материалдық байлықты жақсы көріп тұрғаннан кейін балаң әне әлбетте нені жақсы көреді? Дүниені жақсы көреді. Өйткені сен өзің жақсы көріп тұрсың. А бала кімді жақсы көреді? Бала шешесін жақсы көреді. Шешесі дүниені жақсы көрсе, бала дүниені жақсы көреді. Дүниені жақсы көреді. Сонда мәшһүр айтады. Әкесі мың жерден ғалым болса, шешесі надан болса, бала надан болып өседі. Неге? Өйткені бала шешесін көріп жақсы көреді. Өйткені шешенің махаббаты кеудеден, әкенің махаббаты кіндіктен төмен ғана дейді. Сонда қазақ айтады, әкенің жақсылығы жездеде ақ дейді. Міне, сондықтан бай болу үшін, сонда бәріміз жаттадық иә мектепте өлеңді, ғылым таппай мақтанба. Жаттадық па? Сонда абай не дейді? Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. Сонда не дейді? Дүние өзі, мал өзі, ғылымға көңіл қалай? Берсеңіз. Жоқ, қате ғой. Берсеңіз. Бөлу деген бар. Бөлу дегеніміз 100% көңіл 15% бөлесіз де қалғанын бөлмейсіз. Беру деген тұтастай 100% сөз. Сонда абай айтып отыр ғой. Дүние өзі, мал өзі сөз. Егер сен ғылымды сүйсең дейді, дүние де келеді саған. Малды. Мысалы сен бай болғың келе ме? Келе ме бай болғың? Келеді. Мына атың сен? Үйренгенсің бе? Бойдақсың. Бай болғың келе ме? Келе ме? Келеді. Айтсайшы, не береді? Келеді. Қорықпа, келеді. Үйінде тыныштық болғың келе ме? Үйінде. Үйінде тыныштық, бейбітшілік болған, үйінде той болған, молшылық болған қалайсың ба? Не істеу керек? Майдан жаңағы. Майдан ғой. Жүз болсын. Жақсы қатын ал дейді. Жақсы қатын алсаң байлық та келеді. Үйіне. А? Тыныштық та келеді. Молшылық та келеді. А? Жоқ. Соны қарасаң мен әдейі айтып отырмын да мысалы көп адам бай болғысы келеді да жаман қатын алады. Ал жаңағы дүниеде өзі малды өзі дегенде сонда кім айтып отыр ғой әдейі перефраз жасап отырып түсінсін деп сіздер жүз болса да тыныштық та байлық та бүкіл игілікте жақсы қатын бойында тұр түсінсіз бе сен жақсы қатын алсаң сен үйіңде бәрі болады дейді түсінсіз бе иә соны айтып отыр ғой енді мен әдейі айтып отырмын неге сол сияқты ғылымды сүйсең дейді дүние де саған өзі келеді малды өзі келеді түсінсіз бе сондықтан ал бала нені жақсы көреді бала өзінің санасында нені артық көреді нені қатты биік қояды соны жақсы көреді түсінсіз бе құндылық түсінсіз бе құндылық ғылым ол үлкен одан артық құндылық жоқ дейді ашпай басы бар басында шайна миы бар адам дейді да ғұмырын ғылымға жұмсайды дейді